Бүгінгі таңда секыр өнері туралы әртүрлі пікірлер айтылып жүр. Дегенмен елімізде секырмен әуестенетін жас талапкерлер көпшіліктің қызығушылығын тудырған. Бұл жұмбақ әлемді тайсалмай дамыту үстінде. Бүгінгі айдарымыздың кейіпкері секыршы қыз Назгүл Азамат тағы да көрермендеріміздің көңілін табуға тырысады. Сәлем достар, бүгінгі секыршымен айдарында тағы да мен Назгүл. Жалпы секыр өнері көркем өнердің бірі. Сиқыршы болу үшін қолдың ептілігін үлкен дайындықты қажет етеді. Бүгінгі менің сиқырым соған лайық деп ойлаймын. Сіздерге ұнайды деген үміттемін. Ендеше ал кеттік. Сиқыр өнері қазіргі уақытта той-томалақтың, тіпті үлкен концерттік жиындардың көркіне айналды. Сиқыршыға ойындағы тамаша көріністі іс-қимылмен дұрыс жеткізу үшін ұзақ уақыт дайындық қажет. Бұл картинада бейбітшілік құсы көгершін. Осындай сиқыр. Тылсым сыры ашылмағанмен сиқырмен айналысушыға моральдық тұрғыда үлкен дайындықтың қажет екені де сөзсіз. Көрерменнің көңіліне шаттық сыйлаушылардың таудай талаптарына жетістіктер тілейміз. Құрметті көрермендер, сіздерге ұнады деген үміттемін. Келесі жолы бұдан да қызық сиқыр дайындап келуге тырысамын. Рахмет, сау болыңыздар. Лаура Қуанышева, Михаил Волобоев, Роман Ван, арнайы жаңа күн үшін.